Сәлем достым, ең үздік дорамаларға шолу жасайтын Жансая Дорама каналына қош келдіңіз. Бүгінгі шығарылымда сәуір айында шығатын жаңа дорамаларға тоқталатын боламыз. Ендеше көп күттірмей бастайық. Қызықты видеоларды жіберіп алмас үшін менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпа, және де комментарийға өз ойыңды жаза кет. 3 сәуір күні шығатын «За неделю до того, как я умру» 6 бөлімнен тұратын фантастика, романтика жанрындағы дорама. 24 жасар Хивон есімді қыз қоғамнан алшақтап, өмір сүруге құлшынысы жоғалтады. Ең жақын досы Рамудан айырылғаннан кейін уақыт өте келе мүлдем әлемнен қол үзіп, өз өмірін мәнсіз өткізеді. Өмірден кетуіне, яғни өлуге бір жеті қалғанда, бала кездегі досы, алғашқы махаббаты Раму ажал кейпінде келеді. Түсінікті болу үшін мрачный жнец деп айтайын. Раму қызға бір жеті уақыты қалғанын айтады, және осы уақытта не істеуге болатынын тізім жасап, екеуі орындауға кіріседі. Бұл дорама бізде өте мұңды, депрессияға толы дорама болайын тұр. Сізге де өлуге бір жеті уақыт қалды десе оңай емес қой? Келесі кезекте 4 сәуір күні шығатын Банни и Оппы 12 бөлімнен тұратын комедия-романтика жанрындағы дорама. Басты рөлдегі қыз Бан Хи Джин, Банни деп атайды, мүсіндеу скульптура факультетінде үздік студент. Алғашқы сәтсіз қарым-қатынастан кейін Банни өз-өзін төмен бағалайды. Қыздың тыныш өміріне жас, сұлу жігіттер пайда болғанда, қиындықтары да қатар басталады. 4 сәуір күні шығатын Карма 6 бөлімнен тұратын триллер криминал жанрындағы дорама. Оқиға өз жеке мақсаттарын қуа отырып, бір-бірін жою, құрту үшін сәтсіз қарым-қатынас қақпанына түскен 6 адам жайлы болмақ. Олардың өмірі бір-бірімен байланысқан. Бұл дораманың көңілді болмайтыны анық. Егер де криминальный триллер жанрын ұнататын болсаңыз, онда сізге арналған дорама. 12 сәуір күні шығатын «Жизнь человека, который однажды станет мудрым» 12 бөлімнен медицина, комедия, дружба, повседневность жанрындағы дорама. Бұл дорамадағы қызықтар Юлджай ауруханасында болмақ. Гинекология мен акушер саласындағы ординаторлардың шынайы ауруханадағы өмірі көрсетілген және олардың достығы туралы болмақ. Сериалды қарай отырып, дәрігерлердің өміріне деген қызығушылығыңыз артатыны сөзсіз. Қатаң тәртіппен білім ала отырып, тәтті қарым-қатынастарда қалыс қалмайды. Менің өзіме медицина жанрындағы дорамалар өте қатты ұнайды, оларды жібермей қараймын. Бұл дорама да солардың қатарына болатыны сөзсіз. Он 18 сәуір күні шығатын «Возвращение во дворец» 16 бөлімнен тұратын фэнтези, романтика, исторический, политика жанрындағы дорама. Басты рөлдегі Юнгап королевский инспектор, яғни сақшы, денесін Канчоли деген айдаһардың жаны емденіп алған. Юнмай деген қыз атақты шаманның немересі. Өскенде бұл да әжесі сияқты танымал шаман болады деп үміттен артқан. Екі кейіпкерді бала кездегі достығы байланыстырады, әрі қарай махаббатқа ұласады. Және де корольдің отбасына қауіп төндірген әйел призрактар пайда болады. Соларды ұстау мақсатында бастары бірігеді. 19 сәуір күні шығатын «Прекрасные, чем небеса» 12 бөлімнен тұратын романтика, комедия, драма, фантастика жанрындағы дорама. Хесук өмірінде қуанышты да, қайғыны да көре отырып, 80 жасында өмірден озады. Өмірлік саяхаты мұнымен аяқталмайды. Әрі қарай ана өмірде жалғасады. Өзінің өмірінен ойып тұрып орын алған адамдармен ана өмірде кездеседі. Қаншама ұмытылған естеліктер есіне түседі. Өткен өмірінің құпиялары да ашылады. 30 сәуір күні шығатын «Круглосуточный спортзал» 12 бөлімнен тұратын романтика, комедия, спорт жанрындағы дорама. До Хён Джун сынақтардан қорқпайтын, жастайынан қиындық көрсе де мойымай, өзін спортқа арнаған жігіт, өзінің шағын спортзалы бар, студенттерге денесін шығаруға көмектеседі. Жігітмен ара қатынасын үзген Ли Миран деген қыз спортзалға келеді, арықтау үшін, әдемі дене бітімін шығару үшін. Миран қатал әрі сымбатты жаттықтырушының өмірін толығымен өзгертетінін білген жоқ. Екеуінің ара қатынасы әрі қарай қалай жалғаспақ?